Assalamu alaikum, halas çortu, harımsızlar, hardaqta ayın, qayırlı keş, Semey telearnasının süyükti körermendere. Semey telearnasının eferinde Simbolayk bağdarlaması öz jümsin bastaydı. Qayırlı keş, qayırlı keş, qıbatı körmen, adettegidey Simbinin keşinde özderiñizben Simbolayk bağdarlaması, adettegidey aldağı bir saat kölemde xabar tarataтын bolamız. Studiyada bağdarlama jürgizuvchileri, әріптесім Азамат Калимбеков және мен Ерасыл Кенжебек. Я қымбатты көрермен, бүгін сенбі. Сенбі кештеріңіз көңілді өтсін, және де ертеңгі демалыстарыңызға сәттілік тілейміз, қымбатты көрермен. Одан кейін жаңа апта басталып, аптаның басы сәттілікке, ортасы жетістікке, аптаның соңы табысқа жетелесін деген өзіміздің жүрек жарды тілегімізбен бағдарламамызды бастағанды жөн көріп отырмыз. Енді бүгінгі бағдарламамыз өте бір ерекше болмақ. Неге десеңіздер, студиямызда бір қазақлықтың иісі аңқып, екішектің бірін қақта, бірін сәл-сәл кең бұра, нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген қазақтың жақсы бір тәмсілі бар. Осы бір сөздің астарына үңілер болсақ, дәстүрлі әннің тарихына үңілер болсақ, домбыраның тарихына үңілер болсақ, тарих тұңғиығынан шығарымыз әбден анық. Ендеше бүгін дәстүрлі ән туралы әңгіме өрбітетін боламыз. Қозғалып отырған тақырыбымызда қазақтың дәстүрлі ән өнері. Ендеше осындай керемет көңіл күйде қазақы нақышта біз бағдарламамызды әрине бастаймыз. Енді бүгінгі студиямызға жайғасқан қымбатты меймандарымызбен де таныстырып өтейін. Дәстүрлі әнші, Қазақстан Республикасының мәдениет саласының үздігі Қайрат Қабышев және жұбайы, республикалық байқаулардың лауреаты, дәстүрлі әнші Ақмарал Мыңбаева. Бүгін біздің студиямызда қонақта, ортамызға қарсы алайық, келіңіздер. Қош келдіңіздер. Мырза. Ассаламу алейкум. Амансыздар ма? Қалыңыз қалай, Қайрат аға? Ортаға қарай. Келіңіздер. Сәлеметсіз бе? Иә. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Көңіл күйлеріңіз? Көңіліміз әрине жақсы ғой. Мына бір кездері осы Семей қаласының телеарнасы едікміз. Қазір Құдайға шүкір облыс болдық, Абай облысы болдық. Енді Абай облыстық Семей телеарнасына Сенбі лайк бағдарламасы келгеннен кейін көңіліміз үйім жаңылды деп ойлаймыз. Ой, тамаша, керемет. Енді міне 2024 жылды және де осы бір қалың көрерменге біздің семейліктерге жүрек жарды тілектеріңізбен бағдарламамызды бастасақ. Ал енді біз ең басты айтады ғой, арасында қазір қанша телеарна көрген кезде көптеген бағдарлама көресің, көптеген мемлекеттер көрген кезде сол кезде бір айтатын сөзіміз еліміз аман тұрып жүрміз, тыныш болсын дейміз. Осындай бейбіт өмір сүріп, осындай домбырамыз әніміз айтып жүре берейік. Ең бастысы еліміз аман жұртымыз тыныш болып, ұрпақтан бақытты өмір кешірсін. Сол біздің арманымыз. Жақсы. Енді бүгінгі бағдарламамызда Қайрат мырза, осы өздеріңіздің шығармашылықтарыңыз, өнер жолдарыңыз, еңбек жолдарыңызға және де осы дәстүрлі ән туралы, дәстүрлердің тарихына қазіргі уақытта қалай дамып жатыр, осы бір сауалдарға жауап іздесек бірге сіздермен бірге. Тамаша. Ендеше қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды бастаймыз. Рахмат көрермен, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Эфирде Симболайк бағдарламасы. Бүгін студиямызда қонақтағы қадірлі меймандарымызбен сұхбат жүргізіп, өздеріңізге керемет көңіл күй сыйлап, алдағы уақытта дәстүрлі ән өнерін сіздерге танытатын боламыз. Енді Қайрат мырза, тағы бір мәрте қош келдіңіздер студиямызға қадірлі қонақ болып. Енді өздеріңізді жиі көретінбіз. Бүгінгі бағдарламада ерекше болмақ, алдағы уақытта отбасылық ұлдармен, қыздармен және де шәкірттермен де сұхбат жүргізетін боламыз. Ең алғашқы сауалым, Қайрат мырза, Ақмарал ханым, өздеріңіздің осы өнер жолына қалай келдіңіздер, жалпы еңбек өтілдеріңіз және де осы бір сахнада ән салып, бір шаңырақ астында қызмет жасауларыңызға себеп болған, жалпы отауласқандарыңызға себеп болған осы әншілік өнер ме, өнер табыстырды ма, осы туралы бағдарламамызды бастасақ. Ой, рахмет. Әрине, енді мына адам өнер адамның дейді, өнерге түсуіне ең біріншіден өзінің жанұясы әсер етеді ғой. Ортасы әсер етеді дейді, ортасы. Енді менің өзім үйде 8 ағайындымыз, бес ұл, үш қыз, барлығы өнерлі шетінен. Біздің Абайда өзі Абай аудандікімен, өзі Абай атамның туған жерінен. Сол жерде өз туған жерімізде бәрі бізді сол өнерлі жанұя дейді. Енді сол үйдің кенжесі болғаннан кейін ағаларым өнерді кеш бастағаннан кейін біздің арманымыз орында деген екен, мен тек ішімізсің ғой деп осы өнер жолына түсірген сол туған ағаларымыздың, апайларымыздың арқасы. Сол енді наурыз мерекесі оралып, біздің өзім егемендік алған кездері ғой, біздің мен жастық шағым сол кезде нағыз өздеріңіз сияқты жас студент кезімізге түсті. Ағаларымыздың өмірі ол
кеңгі заманы түсті ол кезде әлі домбыраның әлі мойындама жүрген кездері. Сондықтан қазақ елін өзіміз егемендігін алып, ұлттық мерекелерімізге келгеннен кейін сол ұлттық мерекелерде өзімнің өнерімді көрсетіп жүргенде сол халықтың көзіне көрініп, ағалар туған туысқандардың көзіне көрінгеннен кейін сол өнер жолына түсуге маған сондай бір баталарым беріп, ағаларым содан мені Алматы консерваториясына ұстазым Жәнібек Кәрменовтың класына бірақ қабылданды 91 жылдар. Мен 91 жылы оқып түскен екенмін. Мына қазір қанша жыл өтіп кетті. Сол 5 жыл оқып бітіріп, Жәнібек Кәрменов ағамызда 1 жыл оқыдым. Қолында ол кісі 92 жылы қайтыс болды ғой. Каникулға кеткен кезде ол кісі қайтыс болып, содан қалған 4 жылымды осы белгілі әнші Бекболат Тілеухан ағамыздың тұңғыш шәкірті болып консерваторияны тәмамдап өтемін. Мен сөйтіп оны өмірім әрі қарай кетіп, оны бітіргеннен кейін Торғай облысына жіберді. Бұл кезде қазіргідей бар ғой, яғни диплом алған кезде әр жаңағы жолдама береді әр жерге қалаға. Сонда мені Арқалық қаласының Торғай облысына сол жаққа жолдамамен жіберді. Мен сол жолдамамен сол жақта сол жерде осы біздің шәкәрімнің университет сияқты институт бар, сонда жұмыс істеп, сонда еңбек жолын сонда бастадым. Мен сөйтіп Астанада тұрдық. Мен Ақмар екеуміз сол Астанада танысып өнер жолында баяғыда қасымда айттым, мен әнші, мен тек қана әнші әйел аламын деп. Неге ертең мен түсінбей домбыра сатпа десе көңілім алып қаламын ғой, қанша жыл еңбегім. Сондықтан өзім түсінетін әйел аламын дейтін сол бір періште оған шалынып кетті ме екен. Өзім сияқты мен батыстың Ақтөбенің қызы айтады ғой, ән мектебіміз басқа, менің арқа мектебі болса Ақмаралдікі, батыс мұхит мектебін бітірген мына Астананың музыкалық академиясы дейді ғой, Мұсақожаева Айман Мұсақожаеваның жаңағы ректор сол кісі басшылық ететін жерде, сол жерді бітірген. Сол кезде Астанада танысып, міне Астанада 10 жыл тұрып, туған жерге тағзым дейді ғой, туған жерімізге адам өзі расында жақсы келген кезде бұрын ағаларымыз айтатын туған жерге аңсап тұрады деп. Сол туған жерді сағындық па осы 15-ші жылдары осы өзіміздің Абай ауданына жолдамамен, әкімнің шақыртуымен туған жерге сол қаламқас халық би ансамбліне орналасып, музыка мектебі бар, Жәнібек Кәрменов атында музыка мектебі бар, сол жерде жұмыс істеп жұмысымызды жалғастырдық. Мен сол жерде өзім 7 жылдай жұмыс істедік қойдым да, 7 жылдай жұмыс істегеннен кейін өзі әлі облыс болмай тұрған кезде осы қазіргі біздің өзіміздің осы семейімізде қарашаңырақ Шәкәрім атамыздың атындағы университетке ұстаздыққа шақырды. Екеуміз қоса бірге кіріп конкурспен өтіп, қазір мен сол жерде Шәкәрім университетінде өз мамандығымызбен ұстаздық қызмет атқарып отырмыз. Мен сол енді айта берсек, егер өзімнің енді аттап айтқанда осылай ғой, егер дұрыстап айтатын болсақ, таңдастырып айтып атырып айтып болады. Иә, өмір баянымыз солай ғой. Енді менің кішкене қысқаша өмірім осы еді. Жақсы. Енді Ақмарал ханым, өзіңіз туралы айта кетсеңіз, әншілік өнері бұл балалық шақтан бойыңызға дарыған ба? Жоқ, осы Қайрат мырзамен қосылғаннан кейін осы бір әнді, дәстүрлі әнді қолға алдыңыз ба? Солай ойдым негізі. Негізі бала кезден музыкаға құмар болып өстім. Енді жаңағы Қайрат айтып жатыр ғой, отбасымен барлығымыз музыканттар болдық деп. Енді бізде ондай отбасыдан емеспін, менде барлығы музыкант емес, бірақ менің өзімнің нағашы әжемнен келді деп ойлаймын. Ол кісі де Ғарекенің әндерін, Ғарифолла Құрманғалиевтің әндерін, халық әндерін айтқан ғой. Сол кісіні әжемнің қолдауымен, әке шешемді мені қолдап, сол ең бірінші Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық колледжге түсіріп дәстүрлі әнмен, сол жерде оқып 4 жыл, содан кейін Астанаға келіп Қазақ ұлттық музыка академиясына келіп сол жерде тағы да 4 жыл оқыдым. Сол жерде Қайрекемен кездесіп содан қосылып отбасылы болдық. Жаңа айтып отыр ғой Ақмарал сөз алдында, Ғарифолла Құрманғалиев, ол кезде білесіздер ғой, мына әншілер, атақты әншілер қазақтың жер жерлеріне концерт қойып барған кезде таланттар іздейтін болған ғой. Сол кезде Ақмаралдың нағашы әжесі Ғарекең кәдімгі дауысына ғашық болып Алматыға шақырған ғой консерваторияға. Және ол кезде ол концерт жоқ шығар, студия ма екен, шақырғанда ол кісі, енді ол кезде білесіздер ғой қазақтар, ой өнерге барып керек жоқ, қыз балаға үйде болу керек деп, содан бара алмай қалған. Негізі ол кісі өзінің арманын орындалсын деп өзінің жаңағы немересіне
Ақмарал, сен дауысы маған тартқансың, ағаштан айтады, жақсы, деген жақсы болма ағаштан дейді ғой. Сол Ақмарал дауысын байқап, колледжге өзі түсіріп, амаларын әкешісіне өзінің қызымен күйеу болып айтқан ғой. Маған қарсы шыққандар осы қызымды колледжге түсіріп, әнге өзі оқытқан ғой. Көрсе, арманы жетпеген арманыма сен жеттім. Ол кезде бәрі қарсы болған ол заманда. Қыз балаға Алматыға өзіңді қойсып, жаңғыз жібермеген ғой. Бірақ Қалекең Қарифолақ Құрманғалиев боксында осы мойындаған. Дауыс керемет болған ғой. Сонда қанның келет деп тұрған сол ғой. Ақмарал ханым, енді қолыңызға домбыраны алып, осы өнер жолындағы қатысы жасыңыздан басталды және қазір қанша жыл болды? Сол жаңа айтып өткендей, мектепте оқып жүрген кезде де сәл әудеп жүрдік, бірақ кәсіби деңгейге сол 97 жылы 11 бітіргеннен кейін түскенмін колледжге. Сол жерде бастап, кәдімгі дәстүрлі әннің не екенін сол жерде ұғып түсіне бастадық, әнді де айттық. Содан басталды 97-ден бастап. Қазір енді 20 жылдай, 30 жылдай болып қалды. Енді ол кезде расында кеңес заманында біздер айтқан әндердің бәрі анау енді Алтынбек Қоразбаев ағаларымыз әнін айтып жүрдік қой. Расында кәсіби әншілік өнерді біз әлі ол түсінген жоқпыз. Ол кезде консерваторияның шаңырағына оққа түскеннен кейін мен айтып айтып ақмын айтпақшы, сол кезде ұстаздардың арқасында ғой. Ұстаздарымыз сол жаңа бес мектеп бар екен, арқа мектеп бөлінеді. Қазақ бір қазақ болғанмен де әр өңірдің өзінің әр мектебі болған ғой. Сол мектептің бар екенін үйреніп кәсіби деңгейін көтергенбіз, сол оққа түскеннен бастап қой. Негізі расында оны мойындау керек. Ұстаздарымыз болмаса осындай үлкен кәсіби деңгейге бармас едік. Сол ұстаз көрген деп айтады ғой, қазақ тілінде ұстаз көріп, сол ұстазды көрген арқасында осындай қазір өзіміз ұстаз болып отырмыз, міне сол шәкірттерді тәрбиелеп отырмыз. Енді осы 2024 жыл деп бастадық қой жаңа хабарымыз, жалпы 2023 жылы өткен жыл өздеріңіз үшін қаншалықты табысты болды, шығармашылық жағынан қалай өтті, сәл қорытындылап өтсеңіздер. Енді негізі 2023 жылдары, 22 жылдар арасында біз бүкіл қазақтар үйден шықпадық қой расында. Көбінесе мынау бүкіл дүниежүзінің түріктер сілкіндірген мынау жұқпалы аурулардың кесірінен қаншама жұмыстардың өзі онлайн болып кеткен кездері болды расында. Бірақ та жетістік жоқ емес, бар. 23 жылдары мына қазір құдайға шүкір әр облыста әр ата бабаларына әннің аманатын жеткізген ұлы бабаларымыз бар ғой, ақан сері біржан сал бабаларымыз. Сол ақан сері бабамыздың көштіп өткен республикалық байқау, ол кісінің жаңағы ұлы тойына барып қайттық. Сонда ақан серінің әндері орындалып, шәкірттеріміз сонда жүлделі орын иеленді. Иә, содан кейін тағы да айта берсек, енді ол кезде жаңа айттыңыз ғой, енді Алматыда қаншама бағдарламалар түсірді өздеріңіз сияқты телеарналар. Күміс көмей деген телебағдарлама, одан кейін інжу маржан деген, соған арнайы шақыртумен барып осы әндерімізді жазып келдік. Шығыстың әндері деп, Абай атамыздың әндері деп бөлінеді екен, бөлім бөлімге соны жаздырдық. Ол да бізге жетістік екені, ол жерде бүкіл ол телеарнаны бүкіл Қазақстан көргеннен кейін, қазақ халқы көргеннен кейін ондай бағдарламаға барғандар ма, бармағандар ма деп міне өздеріңе келіп отырмыз. Сенбі лайк бағдарламаға оған бірінші рахмет. Өйткені бұл осы бағдарламаға келіміздің өзі ол өнерлі болғанның арқасында, өнеріміздің арқасында. Баяғыда айтатын ағаларымыз өнердіген қашанда төрге сүйреп жүреді. Сол өнердің арқасында өздеріңізбен спас бір бағдарламаны кесіп отырмыз ғой. Енді бүгінгі бағдарламаға арнайы дайындалып келіпсіздер. Шапан киіп, ерекше бір бағдарламаның сәнін келтіріп, қолымызға қара домбырамыз ұстап, ұлттық аспабымыз ұстап, енді біздің дәл қазір көріп отырған көрермендерімізде қолқа салып отырғандай бір қонақ кәде сұрап өздеріңізге рұқсат болса. Рахмет, рахмет. Біз енді таңдасырып ән айтуға дайынбыз ғой. Сіздер шақырсаңыздар. Енді ұлттық киімді домбырасы тұрғаннан кейін ұлттық киім киген дұрыс қой деп келдік. Енді өзіміз ойлап немен барамыз деп ойладық, сөйтіп ойлап келді осы домбырасы тұрған ұлттық киім барайық деп келеміз. Қандай ән айтамыз қайрат аға? Әнің қазір өзі атақты біздің айтайын деген кішігірім, енді мен өзім дәстүрлі айттым ғой, үйленгенде дәстүрлі әнші қызға үйленемін деген сияқты. Сонда бір күні енді мамам айтады ғой, алғаш үйленген кезіміз, әй құндым ау, өзің әншісің, әйеліңді әнші алдың, осы неге екеуің бір қосылып айтып көрмейсіңдер деп.
Содан бирин қосылып айтып көрсек, кәдімгі елдің көрерменнің орнына шыға бастадық. Туысқандарын, е, туысқандарын жақсы екенін күшті деді екен деп. Содан көп жерде осындай екен бірге дуэтпен айта бастадық. Содан сол мен сол кезде көптеген әндер айтып жүр. Сол әндердің ішінде Ақторғын деген енді әркім әртүрлі айтады авторларын. Сөзі Лесбек ағамыздікі, ал енді әні кейгізде әркім әркім қазір өзі дауылдар көп қой. Енді бірақ та оның авторын айтпасақ та Ақторғын десе бәрі өзі біледі. Ақторғынды бүгін енді кешіңіз кішкене көңілді басталсын деп Ақторғынмен бастап берейік. Тамаша тыңдайық. Көтеріліп, домбыраның тауынын естіп, өзімізде бір керемет шабыт алып отырмыз. Қайрат Мырза, енді екеуіңізде қос дәстүрлі әнші, домбыраңда құлағында ойнайсыздар. Бір-бірлеріңіз енді бірге де ән айтып жүрсіздер. Арасында бір-біріңізге де сын айтып болатын, осылай айтсаң, мен былай айтсам деген сияқты. Өз араларыңызда осындай пікірталас болып тұрады ма? Әрине болады ғой. Мына сыртқы көзқараспен қарағанда, бұл кісі де ұстаз, мен де ұстаз. Әрине. Ол сол санды көтере білу жоқ қой. Әрине мен сенің күйеуіңмін, менікі дұрыс әрқашан деп отырмаймын ғой. Сондықтан ұстаз болғаннан кейін ол әннің шегіне жету мүмкін емес қой. Бір әнді мүмкін күшті айту мүмкінсің, бір әнді кемшілік болып қалуы мүмкін. Сонда бірімізді ана кейде жолдастарым айтады ғой, әй сен осы Атырауда болған ән дәрежелі дүндерге барып қайттың конкурсқа. Сонда бес мектепті бір арнаға тоғыстыру мақсатында болған ғой. Сонда мен бес мектепті орындағанда әр мектепті өзінің стилімен айттым да.
Al болды чөнки айтып аткандар өздөрүнүн мухиты тийинде бүкүл аркаганда баарын табагандар болду. Сонда мен анда каржында кызы достор. Айы сен батыстынан күчтөй түсүң өзүнчө. Көн айынын батыстын кызы го үйрөткөн болсо аган деп койдум. Мен мойндойм айыны үйрөттүм го. Мен бул кисинин аркасында газа мухиттин айынын батыстынан үйрөнүп алдым деп. Бул киси керисинче аркандан үйрөнүп алды менен. Сонда бирибизге өстүп жетпеген жерде сонда мен казыр биздин репертуарыбызда толтуруп отуруп, я. Сонда мойндоо керек. Сонун аркасында мен Атырауга барып атакты әнші Хатимұлы Бердіғалиев айтқан экен, әнші шығыстың жігіті қарамыз, шығыстың жігіті батыстың ән батыс айтып берді, арқаның ән арқа айтып берді. Өйткені оның ең арқасында, демек Ақмаралдың арқасында ғой, батыстың ән үйреніп, ана жаққа барып тартып берді. Сөзім жоқ, аузында, иә, сол кезде соңғы турында ғой, жаңағы жеребе болып кетеді ғой, қайреке ең соңына шығады ғой, содан ең соңғы бір ән қалады. Және ол қандай ән дейсіз ғой? Сыңсу ғой. Қызылорданың сыңсу. Қызылорданың. Ол менің өзімнің орындайтын әнім болады. Және сол конкурсқа баратын кезде Қайратқа айтамын ғой, саған осы ән түсіп қалуы да мүмкін ғой. Дайындалсайшы, осы әнді айтшы дұрыстап деп қарап сеткем, соны кәдімгі өз деңгейінде орындаған кезде сол жерде Қызылорданың әншілері бәрі тыңдап отыр ғой. Ай деген ай деп керемет қолпаштады ғой. Ой, арасында енді қыз сыңсу әні ғой. Үйленбей қойшы, кеңес шығар десем. Айтқандай, өзіме ең соңғы шықтым, маған ең бір ақ тасық қана қалды. Соның бәрі шулады, енді құлғана қалды, толғана ашқы долғанып тұр. Сол ойлады ғой, мен өмірімде қатты ойлады ғой. Айтып бергенде халық шулап кетіп, ана конкурсты шулау болмайды ғой. Жүрегі қолын бүйтіп алды, айғаламаңыздар, халық деп көтеріп кеткен күліп отыр. Сонда айтамын, аяқ біраз сені көмегі тиіп кетті, сол кезде білген сезгенде екенсің, сол әнді айтпаған. Сонда міне көрдім, осыны да толтыру деген сол ғой. Енді өңірлерге бойынша, жаңағы мектептер бойынша бөлінеді ғой, иә? Иә, мектеп бөлінеді. Ерекшеліктеріне де айырмашылығын да түсіндіріп өтсеңіз. Айырмашылығы айтатын болса арасында бұл айырмашылық керемет бір-бірін ұқсамайтын ғой. Расында біз қазақ халқы сондай бұрын жәкем айтатын, егер бөле беретін болсақ, біз Абай бір мектеп, Біржан бір мектеп, Ақан бір мектеп, расында олардың өздерінің арасында ұқсайтын нелер бар, өйтіп бөле беретін болса. Бірақ та соның ішінде біздің өнер зерттеуші, өнер зерттеуші ағайларымыздың, ұстаздарымыздың арқасында осы бес мектепке тоқталды ғой. Оның біреуі жаңағы ең үлкен мектеп, жаңағы Арқан мектебі, соның батыс мұхит мектебі. Ол батыс мұхит мектебінде жататын қай жер, жаңағы Атырау, Орал, Ақтөбе, жаңағы оның ішінде Маңғыстау. Бірақ әр мектептің өзінің ішінде өз жыр терме мектептер болған. Мысалы батыста жаңағы батыс мұхит мектебі болғанмен де оның қоса Маңғыстау жыр мектебі болған. Жеті қайқы деген біздің сал серілер сияқты болған, олардың мектебі бар. Арқан мектебінде бізде мысалы білесіздер ғой, Біржан Ақан сері бабаларымыздың, иә, соның ішінде Арқан мектебінің ішінде бізде де қисататын қисашылар болған бізде. Ол да қиса деген бұл жыр бізде. Сыр елінде сыр ел жыры дейді өзі, ол жердің өзінің халық әндері болған. Сыр елім, сонда үш мектеп пе, міне батыс мұхит мектебі, арқа мектебі, сыр мегі жыры еді, жыршылық мектеп дейді. Одан кейін жаңағы жетісу мектебі дейді, бұрынғы Алматы облысында өзіміздің Кенен Әзірбаев бабамның орындаған жетісу мектебі дейді. Одан кейін Алтай Тарбағатай мектебі. Алтай Тарбағатай мектебі кейіннен қосылған, ол біздің кезінде бабаларымыз жаңағы Ақтабан шұбырын кезінде елін тастап анау Қытайға, Монғолияға көшті ғой. Сол кезде қаншама біздің өзіміздің күшті ана колорит дейді ғой, өзінің ұлттық колоритімізді бұзбай соқты сақтап келді. Біз расында кішкене орыстандық қой, біздің кейін келген әндеріміздің бәрі, біздің әндеріміздің қазір кейін композитордың әндерін көз сүртсек, олардың ішіне бәрі өзіміз қай халыққа жақын тұрдық, орыс халыққа жақын тұрдық, сол орыстың бір елге кетіп ноталар кетіп қалады. Ал олардың әндерін тыңдасаңыз, кәдімгі зарлы елін бір сағынған бұрынғы ертеде қазақтардың колорит үні естіліп тұрады. Сондықтан ол кісілер мектебі бөлінбейді деп сол Алтай Тарбағатай мектебін өзі бір мектеп бөлінді. Сонда бес мектеп осылай бөлінеді бізді. Бірақ та бір біріне ұқсамайды, керемет. Енді өздеріңіз ұстаздық жолдасыздар, қазір біршама шәкірттерге білім беріп, осы үйретіп, тәрбие беріп, дәстүрлі әнді үйретіп жатырсыздар. Қазіргі уақытта дәстүрлі әннің дамуы туралы айтсаңыз, осы дәстүрлі әнге қызығушы жастар бар ма? Жақсы сұрақ қойдыңдар. Енді былай дәстүрлі әнге әрі қарай көз жүгіртсек, кезінде біздің семейіміз алаштың ордасы болған ғой, алаш зиялыларының. Бұл кезінде қазір бар ғой, өнер адамдары Алматыға барады ғой. Ол кезде өнер адамдарының бәрі семейде бас қосатын болған. Кім өнерлі, кім жазушы, кім ақын, кім әнші, бәрі семейде. Өйткені алаштың ордасы болған ғой, керемет. Сонда сол әмірі қашаубаевтар осы жерде бастады ғой, білесіздер. Сол әмірден кейінгі ол кісіні ұстаз тұтатын Жүсіпбек, Манарбектер, ғарекеңдер. Ең сондай әр жағын әмірі, әмірдің әрі кісі болған, біздің біліп берген әмір атамыздың. Сол Жүсекеңдер сол кезде өзі бір буын болды ол кезде. Одан кейін буындар кім болды? Жүсекеңнің шәкірттері болды. Ол кім? Біздің өзі семей алсақ, семейден
Жанар Жумабек хан бар бағамыз. Марқұм. Жанағы Жәнібек Кәрменов, Мәдениет Шекеев, Болат Сұлтанов айта берсек, Келінбай ағамыз. Сонда қазір ана ағамыз Амангүл Шекенов ағамыз. Шекенің соңғы шәкірттері ғой. Міне сол кісілердің өздері бір буын. Тұрсынғазы Рахимов ағамыз бар. Сол кісілердің бәрі өзі бір буын болып ортақ болып күшті бір осы сонау атабамызға келген аманатты түсірмей, деген түсірмей. Мынау Алматының әншілерінің өзі Семейге келген сол кісілердің жанында әншіліктерін мойындаған ол кісілер. Енді келесі бүгін кім? Мен бір мақала жазған бір, бір ағаларын естіп қап, ренжіп қалған. Ай, Тұрсынғазы қайтыс болды, ана жаңағы Мәдениет Шекеев қайтыс болды, баяғыдай Семейде әншілік мектеп жоқ қой деген мен айтқанмын, өйтіп айтады екен. Өйтіп айтуға болмайды ғой. Бар, неге жоқ? Кейінгі буындар бар. Қазір ана мен ол байқағаным, Тұрсынғазы ағамыз қайтыс болғанда, қайтыс болар алдында бір жұма ауыр жүрген кезде Тұрсынғазы ағамыздың концерті болды. Сонда қатысқан сенсеңіздер, қатысып жатқан әншілердің анау Қазақстан түкпір-түкпірінен келгенде келіп қатысты, бірақ та ана өзі солардың өмірлерін жүгіріп көз жүгіртсек, бәрі Семейде болып шықты ғой. Туған жерлерде. Иә, Еркін Атақты, Еркін Шүкіман, Ерлан Сқали, Гүлмира Сарина. Айта берсек, бәрі әншілердің бәрі Семейде болып шықты. Күлеміз әр жерден өзі еңбек істеп жатыр бірақ та. Сондықтан мен ойлаймын өзім, ол үзілген жоқ. Сол аманатты жалғастырушылар бар. Енді жарайды, әрине олар бәрікім Алматыға, Астанаға кетіп қалды, күнбетін иә өмір. Бірақ та біздің қазір жүрген Семейімізде де Тұрсынғазы ағамыздың шәкірттері бар. Жәнібек шәкірттерім, ана Мейрамбек ағамыз болды, қалып қайтыс болды. Қазір Қайрат Қамилұлы өне деген ағамыз бар, колледжде жақсы ұстаз. Алтын Смасидова деген әншілеріміз, қарындастарымыз. Олардың бәрі міне неге жоқ емес? Олар да үлкен деңгей әншілер. Кейінгі міне осы кейінгі буындар. Осы сондықтан демек біздің әншілік жолымыз әлі ештеңе төмен түскен жоқ. Біздің міндетіміз сол ата бабамызға қалған аманатты арқалап әрі жалғастыру ғой. Енді біздің шәкірттеріміз қазір өсіп кетті, құдайға шүкір. Қазір біздің өзіміз тойға шықпай, сахнаға шықпаймыз. Кей кезде сол шәкірттеріміз шыққанда біз көңіл көтеріп қалдық. Кезінде айтатын расын шәкірт ұстаз тұл деп айтатын рас екен. Шәкіртің шығарады, кімде оқыды, кім дегенде сен атын айтып тұрғанда ана естігенде өзің бір қуанып қалады екенсің. Сондықтан шәкірт тәрбиелейтін күшті екен деп өзіміз мен осы Семейге келгеніміз мақсатымыз сол. Ал оны жібердік. Бірақ та шәкірімнің сөзіне келіп үлкен жасөспірімдерді дайындайықшы деген мақсатпен келдік та болашақты осы аманатын осы берген осы деңгейін түсірмек деген мақсатпен. Қазір құдайға шүкір сол жерде ұстаз шәкірімнің сөзінде содан кейін міне өзіміздің Мұқан Төлебай атындағы колледжде дәстүрлі мамандығымыздан ұстаз қызмет атқарып жатырмыз. Жақсы шәкірттеріміз тәрбиеленіп кетір. Жақсы. Келесі сауалым Қайрат мырза, кез келген әнші дәстүрлі әнші бола алады ма? Және дәстүрлі ән адамға не береді, не сыйлайды? Баланың бойында рухты қалыптастыра аламыз ба? Қазақтың тарихын ұмытпайтындай дәстүрлі әннің пайдасы туралы айтсаңыз. Және де дәстүрлі әнді кез келген әнші айта алады ма осы туралы? Міне күшті сұрақ. Мен айтамын да, яғни өздеріңіз айттыңыз, нағыз қазақ емес, нағыз атандырды. Мен де мысалы музыка комитетінің мұғалімі болдым қазір. Иә. Ата аналар береді балаларын музыкаға, әнге, дәстүрлі әнге. Олардың бәрі дәстүрлі әнші болмайды. Бірақ та мен айтамын да, баяғыда алаш зиялыларының өмірінде көз жүргізсек, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып бәрін өмір сүрсек, Абай атамыздың өзінде домбыра мәнін салған бәрі. Бірақ та дәстүрлі әнші болған жоқ Абай атамыз. Бірақ ән шығарды. Иә. Міржақып та, Ахмет Байтұрсынов та бәрі шетін тартты. Сәкен Сейфуллин де бәрі ән шығарған. Бірақ та олар дәстүрлі әнші болған жоқ. Ағартушы үлкен қазақ халқының қызмет еңбек сіңірген адамдар. Демек домбыраның пайдасы не? Адамның бойындағы ұлтжандылықты. Ұлтжандылық, ұлтшылық емес, ұлтжандылықты дамытатын ең бір керемет. Мына Мұстафа Өзтүріктің тайкондо ағамыз болды ғой, спортсмен. Сол кісінің өзі спортсмен болса да домбырасын арқалап жүрді қашанда. Демек біздің домбыраның сондай қасиеттілігі, домбыраны ұстаған азамат ешқашан мынау өзінің ұлтын сатып кетпейтін. Ұлтжанды азамат көрсетінді мен білмеймін ол. Ол дәлелдеген нәрсе ол мен емес ол. Сон демек ата аналардың балаларын домбыраға беретін себебі неге? Ол баламыз еттен сол ұлтжанды азамат болсын үшін. Жақсы ұлтын сүйетін үлкен азамат болып өссін деп, ал домбыраға тартқан өнерлі адам мен өнері жоқ адамның екеуінің айырмашылығы көп нәрсе. Олардың біреуі мүмкін химик болар, біреуі инженер болар, біреуі басқа болар. Бірақ та сол домбыра ертең айтады ғой қазір, әр қазақтың үйінде домбыраның тұрған дұрыс дейді. Ол тәрбиелікпен иә, сол сияқты ол құрылынып тұрғанын қарағанда жаңағы баласы айтып тұрса қандай керемет. Көріңіздер, сондықтан домбыраның мен айтамын ата аналарға, осы мен бұл реклама сияқты болған шығар, осы айтатын, қайыр ата ана айтатын, балаңыз жақсы өсіп
жана эртен айтады ғой, ұлтын сүйетін үлкен азамат болып өсіріне үлкен септік ететін домбыра. Демек домбыра, әр үйіңіз домбыра тұрсын, ұрпақ өзі балаларыңызды мақсат домбырашы әнші қылу емес, бәрі қазақты. Айтады қазір білім министрі бекітті, мектеп қабырғасына міндетті түрде домбыра үйрету керек деп отыр. Неге? Олар да айтты, көрсетіп отыр. Демек біздің ұрпағымыз күшті өсу үшін міндетті түрде мақсат дейді, ол жайтады мақсат домбырашы әнші қылу емес, мақсат біздің балаларымыз домбыра үйрету. Демек сол алаш бабаларымыздың қалай жүрген жүрісін солай жүрді, біз солай ұрпағымыз солай жүру керек. Жақсы. Демек біздің пайдамыз кейінгі ұрпаққа тиеді деген. Енді осы бір тұста келесі бір сауал туындайды. Қайрат мырза, бұл дәстүрлік ән өнері адамның бойында туа біте қалыптасады ма, жоқ әлде жүре еңбекпен қалыптасады ма? Неге қойып отырмын бұл сұрақты? Жақында ғана Әміре атамыздың фильмін көрдім, кино жарыққа шықты, Әміре Қашабаев атамыздың фильмі. Енді ауылда жүріп, осы ауыл аймақта ғана жүріп, бүкіл әлемді аузына қаратты. Парижде ән салып. Иә. Иә, сол осы туралы айтып өтсек. Енді бұл жаңа айтады ғой, мына жылқы кес жылқының өзінің теріне қарайды ғой. Бәйге шаба ма деген дәрін тексереді. Сол сияқты кезінде мен өзім Жәнібек ағаның алдында оқуға түсіп қалған кезде жәкең жаңа сұрайды, енді қазақты енді ұруға бөлінген емес қой, қай жерден келдің деп, Семейден келдім деген. Семейдің қай жерін? Абайдансың ба деп, абайдың қай жерін? Өзінен руың кім деп сұрағанда, сонда мен тобықтымын, тобықтың ішінен сақты олақтым дегенде, әй абайдың әнші әлмағамбет ұрпағы келсін ғой. Көрдіңіз бе? Әні қараңыз, тегін аз дейді да, ана жерде адамдармен түрлігі бар ба? Әлмағамбет біледі ғой, абай романын бәрі оқыған. Демек ол кісілер ән шалғанда да жаңағы ән айтып тұрғанда тегіне қарап мына бағадан шығады. Әрине бір қазір басқа ұлттың адамды біз оқып жатырмыз, студенттер домбыра үйретіп болады, бірақ та ол виртуозный музыкант болмайды дейді. Мен сіздерге осы әңгімені әңгіме айтып ғой, осыдан бізе бір ойлаңызшы, біз ұстаздарымыздың атақты әншілердің балалары музыкант болмайды, байқайсыздар ма? Өздері қиындық көрді, музыка жолы өнер жоқ қиын ғой, соның балаларын ол жолға түсіртпейді, басқа жолға салыңдаршы. Жәнібек ағаның өзі үлкен ұлы менімен жасты әсеттің ұлын айтқан ғой, сен әншілер қоймай ақ тарихқа түс деген ғой. Мысалы екінші ұлы енді қазір журналист болып жүр, мысалы сол сияқты көп өнер адамдарының көз жүгіртсеңдер балалары өнерде емес. Сонда мен де солай өнерді қиындық көрдім да, балаларыма өнерге жолын түспей ақ қойыңдаршы дегенде, мен бір группаласым осы айтты, Қайрат ойлап көрші деді, сен балаңды өзің қиналғаннан кейін, өзің сияқты қиналғаннан кейін өнерге түсіргің келмейді, бірақ та сенің әйелің әнші, өзің әнші болғаннан кейін етін ойлашы, балаларың сенің мықты музыкант болып шығады. Бір ата ана болады дейді, баласы өзі музыкаға хабары жоқ, тегінде музыкант жоқ, бірақ та баласы музыкаға береді, ол баладан виртуоз музыкант шықпайды дейді. Ал сенің балаларың дейді, ана шоқ сияқты түртіп баса жанатын бала музыкант болып шығады. Демек сен өнерге жаның ашыса, балалар музыкаға берші деді. Ол ертең бұл біз қазақта айтады ғой, бір кем айтады ғой, байым кем өнер жолында енді кедей өмір сүреді тұрып жатқанда қинап жатқандар болды ғой, мақсат одан емес қой. Мақсат сол өнермен де табады, және күн көру жоқ, біз күн көру жұмыз ғой. Ойлап көрдім де, балаларын беріп көрсем, расында менің салыстырғанда менің ондай кезіндегі тартқан күйлерім басқа, олар тартқан күйлер қазір керемет. Демек ұрпақ өсіп келе жатыр. Демек жаңа өзіңіздің сұрақтарыңыз, баланы негізі тәкірікті алға алған кезде тегіне қараған дұрыс, тұқымында бар ма, тегінде бар ма, әншілік күйшілік бар ма дегендей. Жаңағы бір баланы оқытып болды, ол бала қанша сағатты дайындалуы мүмкін, бірақ та ол ана сияқты жанып тұрмайды. Ал енді ана жаңағы тегінде бала оны түртіп қалса шоқ сияқты әрі кете береді. Қайрат мырза, енді бұл жауабыңыз келесі қонақтарымыздың шақыруына да бір себеп болып отыр. Неге десеңіз, сіздің де балаларыңыз осы өнер жолын таңдап, қазіргі уақытта міне бірі күйші, бірі қыл қобызы халықтың назарына ілігіп жүр. Дәл қазір осы сіздің балаларыңыз туралы әңгіме өрбітсек деп отырмын. Сіздерді арнайлап қолдап, ата анамыз бағдарламаға шығып отыр деп, сіздерді отбасыңызбен шақырып отырмыз. Ендеше студиямызға сіздердің ұл қыздарыңызды шақырсақ. Қазір арнамыздан алыстамаңыздар, қымбатты көрермен. Сәл уақыттан кейін Қайрат мырза мен Ақмарал апайымыздың ұлдарымен қыздарымен сұхбаттасатын боламыз. Тамаша қымбатты көрермен, бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Қазір Қайрат мырза мен Ақмарал анамыздың отбасындағы ұл қыздарды шақыратын боламыз. Өнерден алыс емес. Ерасыл, таныстырып өтсең, біздің келесі қадірлі меймандарымызды. Иә, студиямызда Ақжігіт Арқаш, Жігер Арқаш және кішкентай қарындасымыз Айпара. Ал, қош келдіңдер. Иә, келіңіздер, қош келдіңіздер. Ой, тамаша. Жайғасыңыздар. Айпара келе ғой, әкемен анамның жанына. Көңіл күйлеріңіз?
Тамаша өздеріңіз көргенімізге қуаныштымыз. Енді рұқсат болса, өздеріңіз туралы кеңесеңіз. Тансайық. Иә. Тансайық, үлкенігім. Аха. Қашан жігіт атым? Мен колледжде оқимын, 2-ші курс. Иә. Музыкальный колледжде оқимын. Қылғып тастадым. Мхм. 16 жасам. Жігері? Есімім Арқаш Жігер. Жүсіпбек Аймауытов атындағы жалпы орта білім беретін мектебінде 9-шы сыныпта оқимын. Мамандығым домбыра. Домбыра сынында 9-шы сыныпта оқимын. Мхм, жақсы. Жасым 15-те. Иә. Қазір қылқобыз, иә? Өзіңіз қылқобыз таңдауға не түрткі болды өзіңізде? Енді байқап қарасам, әкеңіз дәстүрленші, анаңыз да дәстүрленші, бауырыңыз да ұлттық аспапты қолына арқалап жүр. Енді өзіңізді қобызды, қылқобыз таңдауыңызға не түрткі болды? Маған әуен ұнайды. Бала кезде мені әкем мамам берген. Осы аспапқа тосын жалғастырдым. Маған ұнады. Өзіңізге ұнағаннан кейін осы аспапты, иә? Жақсы. Сіз қазір күйшілікті, иә, құрған боласыз. Қанша күй білесіз? 40-қа жуық. 40-қа жуық күй, иә? 40-қа жуық күйді. Жақсы. Енді Қайрат мырза, үйде өнерлі отбасы, күнделікті домбыраның үні қобыздың үні шығып тұрады ма, қалай жалпы отбасыда? Әрине, мынау жаңа айтып отыр ғой, сіздер сұрақ қойып отырсыздар, жаңа қобызға қалай келді деп отырсыздар ғой. Енді жаңа айтып отырмыз ғой, мен өнерге келгенімде ағаларымның жаңағы өзі жетпеген өнерге мені түсірді деген сияқты, сол сияқты мен де кезінде болса, студент кезімізде ұстазым жаңа Бекболат Тілеуханов қобызбен айтқан кезде мен де айтқым келетін сол кезде. Бірақ та оқып отырдық, күйбетірлікпен уақыт болмай кетті, үйрене алмай кеттік. Сонда кейін ағжетке айтамын ғой, сен менің жетпеген арманым емес, осы қобызға оқыш, көрші, жақсы аспап деп. Содан жаңа айтып тұр ғой, тартық үйін атып кеттім деп. Содан мені өмір өте шығып мектепте оқыды, музыка мектепте, Абай ауданында біздің өзі бірақ мұғаліміз болды қобыздан. Жаңағы Рыскүл Ермұқаш, Рыскүл Секенқызы деген ұстазымыз болды. Ол кісі бір жылдар көшіп кетеміз Абайдан, біз тілеп көшпей қойса ғой, өтпей қойса деп тіледік қой. Сол үлкен ұлымызға ұстаз болмай қалады ғой деп. Жақсы ұстаз осы ақжетімнің жаңағы іргетасын жақсы қобызға қойған, бүкіл несін үйретіп сол ұстазымыздың арқасы. Мұнда бір рахмет. Айтады ғой, қашанда біз өзіміз музыкант болсақ та баламыз үйрете алмайды музыкаға. Бірақ та осы ақжетімде сол ұстаздардың арқасы. Мысалы жігерімді айтсақ, жігерім сол ауылда Абай ауданында домбырада оқыды. Мұғалімі Орынжанова Гүлмира Тұрсынханқызы деген мықты еңбек сіңірген ұстаз бар домбырадан. Көп шәкірттер шығарған, балалар лауреат бар. Сол мен өзім бере алмадым домбырадан. Өз балаңа бере алмайды екенсің рас. Сол ұстазға бергенде ұстаздың арқасында мен балаларым осындай үлкен деңгейге жетті. Ол кісілер қазір міне жігерім осы семей көшіп келген бері енді мектеп бітірді, кішкене қарайып қаламын, домбыра ұстамай кетті, ұстамай кетті. Содан біз осында атақты мықты күйші мұғаліміміз бар, ұстазымыз Гүлжанат Каримова, Шаймұратқызы деген апайымыз бар, сол кісіге беріп тастадық. Іздедік қой, кімге берсек, қандай мұғалім берсек деп. Сол мұғалімге беріп, қазір сол кісіде оқып, ол кісі ертең колледжге өзім түсіремін деп жүр ғой енді. Колледжге әрі тәрбие беремін деп. Ақжетімнің ұстазы Алмагүл деген осы колледжде жаңғыз қылқобызшы мұғалім. Енді Айпара, сенің жасың нешеде? 5-те. 5-тесің. Көңіл күйің қалай? Бәрі күшті ме? Ұнап жатыр ма? Ұнап жатыр ма бәрі? Тамаша. Бізге тақпақ айтып бере аласың ба? Қандай тақпақ айтасың? Ал айтамын. Әсемпаз болмайын неге, өнерпаз болсаң ақыр. Сен де өткізіп дүниеге кетігін таптаған. Қайлат пен ақыл жолдағы қасқанға да қуғанға әдіре сасқат кім деп сол жалса туғанға бастапқы екеу соңыз біте қалды қазаққа алдын жан алтынымыз бара едің қай жаққа ақын жүріп анықпыз еңбегің кетпес далаға ұстазы қылған жалықпыз үйе тілден балаға. Қандай керемет. Кім жаттады қыз тақпақты? Әке. Әкенің қызы екенін көрініп тұр, байқадыңыздар ғой енді. Әрине балабақшадағы ұстаздардың арқасы ғой, тәрбиешілер жаттатады мұқағали атаның ағаларымыздың әндерін. Жақсы. Енді өнерге жақын балалардың тәрбиесі қалай болды, Ақмарал апай? Өзіңізден сұрағымыз келіп отыр. Енді қазір жақсы, өзі семейге келгелі балаларды
балаларымыз өз қатарлас музыкант балармен араласады. Кішкене есейіп, музыканы түсініп, жан-жақты ашылып жатыр деп ойлаймын. Ақ жігіт енді қылғобызда қылғобыз тартқан жалпы қылғобыз тартқан кезде өзімізде әкесі екеуміз керемет демалып тыңдаймыз. Жігер де өзі домбырасын тартып күнделікті өзің жаңа сұрағандай күнделікті біз үйде музыка тыңдаумен жүреміз. Жаман болмайды деп ойлаймын, болашақтары жарқын болады. Ендеше біз қылғобыздан Қандай гитарасы кімнің атынан шығар? Күйімнің аты Қорқыттан кейін қоңыр. Қай тамаша. Қанша күн үйрендіңіз? Бір апта. Шынымен де мына үнін кәдімгідей жан тынышталып қалады екен өздеріңізге. Тамаша. Ерастап тұр ғой. Шығып болсын, келесі бізде жігер. Жігердің қонақ келесі. Қазір 17 күйім Қаршы Хамедиевтің қуанышы. Бұл күй Қазақстанның кәрі қобызының хас шебері профессор Фатима Балғаеваға арнап шығарған күй. Қабыл алыңыздар. Тамаша. Thank you.
керемет. Қандай керемет. Міне. Сіз қанша уақыт үйренесіз? 2 күн. Қиын ба? Осы бір кейде үйрену. Я 2 күн. 2 күнде бір аптада бұлар шығарады да, одан кейін оны дамытады ғой. Оны айлап дамытады ғой. Иә. Оны кейде үйреніп алып басқа да оны айтады ғой. Жеткізу бойға сын деп тартқан сайын оны шыңғы жеткізген ол ұзақ. Одан сайын әдемілене түседі да. Біз бір әннің өзін қазір 30 жыл айтып кетеміз мысалы, 30 жыл. Сол сияқты ол 1-2 күн деген ол не емес, ол үйренген айтып тұр ғой. Қайрат мырза енді отбасылық ансамбль ашу ойда жоқ па? Негізі сахнада. Жоқ, біз ашу дегенде біз Абайда біз бір кезінде дәстүр болды, наурыз кездерінде концерт қойдымыз біз. Біз ұлттық өзіміздің дейміз. Оған енді өзің осында көшіп келгенде бір 3 жылда ғана болды, негізі арманымыз сол осындай бір дәстүрлі концерт сатып ойымыз бар. Бір наурыз мереке сайын ба, семей халқына бір тегін концерт беріп отырсақ деп ойлаймыз өзіміз, ұлттық өзіміз жанұялық концертімізді. Күні менің тек қана осы балаларым мен шәкірттерім бар, өзімнің бауырларым бар, өзімнің туған ағаларым балалар, олар да өнер жолында бәрі бізге керек деп өнер жолға түскен ғой. Сол бәрін біріксек бір кәдімгі үлкен концерт беретін шамамыз бар, сондықтан бір арманымыз бар енді сол. Енді Қайрат мырза, Ақмарал ханым, мен сіздердің осы өнерлеріңізге ерекше тәнті болып жүрген және осы сіздерден тәлім алып жүрген, сіздерден тәрбие алып жүрген шәкірттеріңіз де бүгін студиямызда. Сондықтан дәл қазір біз шәкірттеріңізді шақырғанды жөн көріп отырмыз. Құрметті көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Дәл қазір біз шәкірттерімен сұхбат жүргізетін боламыз. Я қадірлі көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Енді студия қонақтары тағы да толығады. Осыған дейін айтып өткендей, Қайрат мырзаның шәкірттерін ортамызға шақырайық. Таныс болыңыздар, Ілияс Сабырбаев және Досхан Тұрсынғазы. Ортамызға шақырсақ, келіңіздер. Қош келдіңіздер. Жайғаса берсеңіздер болады. Амансыздар ма? Ассалаумағалейкум. Көңіл күйлеріңіз қалай? Тамаша. Керемет. Енді жақынырақ таныс болайық. Иә, өзіңіз туралы айта кетсеңіз, Ілияс мырза. Мен Ілияс Сабырбаев, Шәкәрім университетінің студентімін, бірінші курс студенті. Қайрат ағамыздың шәкіртімін. Досхан. Менің атым Тұрсынғазы Досхан. Мен Мұқан Төлебаев атындағы музыкалық училищеде оқимын. Қайрат ағаның шәкірімін. Жақсы. Енді дәстүрлі әнші деп таныстырсақ болатын шығар, өздеріңізді. Жалпы енді қызығушылық қалай пайда болып еді? Қызығушылық мен Шәкәрім колледжінде оқып жүргенде Қайрат ағамыз жолықтырып, ән үйреніп, кішігірім іс-шараларға қатысудан бастадым. Қызығушылық солай ойнады. Сіз Досхан? Бала кезімде ән айтып жүргенмін. Сосын 7-ші сыныпта мені домбыра үйірмесіне берді. Сосын барып Мұқан Төлебаевқа бірінші курс студент болып түстім. Жақсы. Енді дәстүрлі әнші болу өте үлкен еңбекті қажет етеді. Дәстүрлі әнші болу білімді қажет етеді, көп дайындықты қажет етеді. Отбасыңызда әнге жақын, өнерге жақын жандар бар ма? Иә, бұл өнер нағашы жұртынан дарып тұр. Нағашы жұртынан домбырамен ән салу, жаңағы баянда ойнау деген сияқты. Нағашы жұртынан. Нағаштан. Атамнан дарыған. Мен атам Тұрсынғазы Рахимов. Оның көптеген әндері бар. Сәби болғым келеді, Қазағым ай атты танымал әндері бар. Сол атамның қасында кішкентай кезімде көптеген гастрольдік сапарларда қасында үйреніп жүрдім. Содан кейін қызығушылық осы дәстүрленге арта бастады. Сосын барып осы музыкальный колледжге түстім. Мен жаңа сұрақтарыңа жауап текті балдан шығады деп атақ Тұрсынғазы ағамыздың немересі нағаштан жақсы болды, нағаштан дейді ғой, көрдіңіз бе? Әншінің. Соны міне көрдіңіздер, сұрақтарыңа жауап болып тұр. Тамаша. Шәкірттеріңіз жайлы өзіңізден де біраз ой білейік. Иә, енді талабы қандай балалардың? Талабы болғанда айттым ғой, мен жаңа ұстаз өзіне көлемі керек қой баланы. Расында бәрін ала бермейсің шетінен. Таңдап өзі Ілияс өзі кішінде аты Қазақ өзі ырымдап қойды ғой адам атын. Абай атамыздың атын қояды, сен сияқты Ілияс деп қойған атын өзі айтамын ғой. Ілияс деп қойғанда өзі жүрісінен жаңағы маған келіп тұрғанда жолыққанда дауысында көргенде болашағы барып жақсы әнші болатын өзім білмеймін, өзі сезімді. Содан жаңағы өзі негізі емші естиді ғой, Пазанидің оқуды оқыған колледжде. Ойлаңызшы, содан келіп маған келіп бір ән үйренші деп келген бала ғой. Содан оқып жүріп, мені жақсы көтеріп, жақсы деңгейден көтергеннен кейін мен айттым, мен ұсыныс жасадым. Біздің осы музыка факультетіне, музыка кафедраға түссең қалай болады? Сол олимпиада болып, жарыс болып, содан гран-при жеңіп алды.
Оқуға грантқа түсіп кеттім. Мен биыл бірінші курсқа оқып жатырмын. Сіздің негізгі таңдаған мамандығыңыз құтқарушы. Құтқарушы болғанмын ғой. 4-ші жағдайда. Иә. Әлбетте. Қалай өмір деген мен қызық. Өзім тағдырым сияқты мен негізгі мамандығым бұрында биолог, буравик мамандығы биология, техника бітіргенмін ғой. Сіздің консерваторияға түсіп кеттім. Өзім маған құсап кетті тағдыр деймін бе? Сол сияқты. Ал енді тосқаным енді ол жаңа деп отырғой, атақты атын айтпай қой, атағы көп ол кісінің. Атын өзгермеді қой, Тұрсынғазы Рахимов деген. Тұрсынғазы Рахим ағамыз мен қанша ол кісіні білемін, менің өзім ұстазым ол кісіні. Жәкеңнің ұстазы болған менде Бекбот ағамыз, Тұрсынғазы ағамыз, жаңағы Амангүл Шекенов, Жұмабекқа бәрі ұстазымыз ғой. Тұрсынғазы ағамыз кезінде осы мені орнына шақырған кезінде. Мен оны кеш, сен жұмыс қаламыз деген абай жүргенде. Сондай керемет кісі болды. Сондай сол кім ойлаған? Осы шәкірт колледжге мұғалім, училищеге мұғалім болып келген кезде осы Тұрсынғазы ағаның немересіне бірін ойламаппын міне. Оның өзі бір жақсы не ғой. Сондықтан міне жаңағы атасы әнші болғаннан кейін жанды идіріп жүрмін деп тұр ғой. Демек әнші болмау мүмкін емес қой. Сондықтан міне осы қазір міне ұстаз қылып жатырмыз. Мен тілес өзіңіз қол қойғым келіп жатыр. Қазіргі уақытта дәстүрлі ән оқып жүргеннен кейін Қайрат мырзадан не үйреніп жатырсыздар, қандай ән үйреніп жатырсыздар? Осторлай айтып өтсек. Бүгінгі таңда Қайрат ағамыздың қазақтың халық әндері, қазақ композиторларының әндері және де Шәкәрім университетінде 90 жыл толуына орай Шәкәрім әндерінен үйреніп жатырмын. Тамаша досқан. Қосылам. Ілесті. Қосыласыз ба Ілесті қадам? Дәл солай ма? Жалпы Қайрат аға дәстүрлі әнші ең бірінші домбыраны үйренеді ме? Ән айтуды үйренеді ме? Енді ол бізге қалай еді, біз енді бұлар біз мектеп қабырғасында балаларға берсек, оларға домбырамды әнді қосып үйретеміз ғой, айтады ғой бірінші іргетасын. Ал колледжде оқитын балалар мен жаңағы Шәкәрім университетінде түскен балалар олар тон тартып біледі. Көрдіңіз ба, бізге оңайырақ болды. Әрқалай біз енді ән үйретіп әнге дауысын тексереміз, келсе әрқалай әнмен қосып жібереміз. Сөйтіп енді әлі кейбіреуі домбырларда дауыс жоқ болуы мүмкін. Көрдіңіз ба? Сондықтан біз сол жолға қарай. Жағдай әртүрлі болуы мүмкін. Иә, демек біз айтатын ұстазымыз айтатын домбыра тарта алмаған әнші ертең әнші бола алмайды, өйткені ол дауысы қанша мықты болса да домбырасы тежеп тұрады оны. Әрине. Көрдіңіз ба? Домбыра жүрек болып тұрады. Сол домбыраны домбыра жақсы тартып тұрғаннан кейін дауысы кішкене болғаннан кейін әрі дамытуға тырысамыз. Жақсы. Енді біз Ілияс бастап әдемі ән сұрағанды жөн көріп отырмыз. Ілияс, қандай өлеңді айтамыз? Мына семей телеарнасына келіп тұрғандықтан бір жақсы көңілді ән тартып еткім келеді. Сәкен Сейфуллиннің әні «Тау ішінде». «Тау ішінде» не? Тамаша. Иә, құрметті көрермен, ендеше арнамыздан алыстамаңыздар. Дәл қазір Ілияс мырзаның әдемі әнін назарларыңызға ұсынатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, арнамыздан алыстамаңыздар. Жазғы жұпарын ақ сүмбіл шеш қарай көзің тәттай сөзің білгейсің келгенімді жалғыз жаяулатып
Жалтып шырқап толғап баяулатып Толқындай мұңғы болған Нәнімді естіп Тыңдарсың кірпік қақпай ояу жатып Ақ бозат аттым қояндай Еркелеп басар аяңдай Келеді даусым ауаны Даңылдап қалқып баяулай Ақ оу сүмбілі шеш Қарай көзің тәттай сөзің Білгейсің келгенімді жалғыз Қарай көзің тәттай сөзің Білгейсің келгенімді жалғыз өзің Е, тамаша, Ілияс, көптен көп рахмет. Қалың көрерменге осындай әдемі көңілденді ұсынып жатқаныңыз үшін. Енді жоспар қандай жалпы алдағы уақытта? Алдағы жоспарым осы өнер мен педагогиканы қоса алып жүргім келеді. Біз негізгі мамандығымыз музыка пәнінің мұғалімі және Қайрат Арқашұлынан дәстүрлі меңгеріп домбыраны. Домбыраны дәстүрлі толық меңгеріп педагогикамен қоса алып жүргім келеді. Одан кейінгі мақсат өзіңді шәкірт тәрбиелеу, иә? Иә, тамаша. Досқан, өзің қандай жоспар бар алдағы уақытта? Осы музыкальный колледжден бітіріп алып, иә, тәмамдап. Тәмамдап, жоғарғы оқу орнына түсіп, үлкен кәсіби маман болу өз салам бойынша. Жақсы. Енді бағдарламамызды қорытындылай келе, Ақмарал ханым, өзіңіз жастарға, осы Ілияс секілді Досқан сияқты балаларға бір өзіңіздің кеңесіңізді ақылыңызды айтып өтсеңіз, сонымен бағдарламамызды қорытындыласақ. Енді жалпы Ілияс, Досқан негізі еңбекқор балалар. Негізі сонда өнер жолда сол қалыптан таймау керек. Көбінесе 90%-99% еңбекпен келеді. Еңбектен бесе ұлы өнер адам болып шықпайды ғой. Оны өздерде біледі, бұлар талмай еңбектен қашанда көз алдымызда өсіп келе тұр ғой. Қызығушылықтарын одан әрмен жаңағы біздер енді Қайрат мұғалімде мысалға қызығушылықтарын арттыруға тырысады бұл кісіге қарап бұл балаларда оларда еліктеп өседі сол репертуарларын көбейтіп көп еңбектену керек деп ойлаймын тоқтамау керек алға қарата жылжи беру керек деп жақсы керемет өздеріңізге алғысымызды білдіреміз уақыттарыңызды бөліп бүгін арнамыз өте бір өнерге толы қаншама ән шырқалды домбыраның қобыздың күні осы студиямызға шықты тамаша тағы мәрте алғыс білдіреміз осы алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге алдағы уақытта тек қана шығармашылық табыс тілейміз сәттілік тілейміз шәкірттеріңіз биік шыңдардан көріне берсін балаларыңызды болашақта үлкен сахнада көрейік осындай тілек білдіргіміз келеді көп көп рахмет иә аман болыңыздар иә қымбатты көрермен осымен біздің бүгінгі шығарылым тәмам біз сіздермен қоштаспаймыз дәл қазір біз Досқандай азаматтың тамаша бір әдемі ән тыңдайтын боламыз осы әнмен бағдарламамызды қорытындылаймыз келесі бағдарламада жүздескенше ертеңгі демалыстарыңызға сәттілік аман сау болыңыздар қымбатты көрермен Шулпан жұлдыз,
Еркін ай сені қадишай. Дегенге балы қадишай, балы қадишай. Бұралған белең нәзік, шіркін ай талы қадишай. Бұлаңдап асау тайдай жүрген басаң, боларсың қандай жанға шіркін ай жара қадишай. Қадишай, есілді өрлей біткен шіркін ай талы қадишай. Ой, бір емес екі ау жеңген келіп отыр. Рұқсат біздің сізге ау, қарағым бара қадишай.